Тағы да бір айта кететін тамаша нәрсе, жаңа менен сұрап жатыр, қанша пайыздық жеңілдікпен аламыз деп. Кез келген адам алғаш бұл жерге келген кезде 20 пайыздық скидкамен алады. Яғни цена дистрибьютора бұл жерде 20 пайыз. Енді қараңыздар, жай ғана 20 пайыздан басқа сіздің пайызыңыз сіздің статусыңызға қарай өсіп отырады. Жаңа айттым, 10 пайыз, 15, 21, 27, 33 деп 5 карьералық ступенька бар, иә, лидерлік статусқа жеткенге дейін. Әрбір статуста сіз өзіңіздің статусыңызға қарай компанияның товарын жеңілдікпен сатып ала аласыз. Мысалға, 10 пайызда өзіңіздің 10 пайызыңызға компанияның берген 20 пайызын қосасыз. Яғни сізде 30 пайыздық жеңілдік бар. Яғни товардың барлығын 30 пайыздық жеңілдікпен ала аласыз. 15 пайызға шыққанда компанияның берген 20 пайызда сіздің 15 пайызыңыз қосылғанда товарды 35 пайыздық жеңілдікпен аласыздар. 21 пайызда примерно 40 пайыздай жеңілдік болады. 27 пайызда примерно 45-47 пайыздай жеңілдік болады. Және 33 пайызда сіз лидер атанған кезде сіз компанияның барлық продукциясын 50 пайыздық жеңілдікпен аласыз. Ол не деген сөз? Жалпы көптеген компанияларда тіпті барлығында десемде болады, статус адамның өскен сайын оның жасау керек несі жаңағы объемы да өсіп отырады, ай сайынғы товар обороты бұл жерде керісінше төмендеп отыр. Енді мына жерде қараңыздар, 10%-дан бастап сіз процент аралық қаншалықты пайыз аласыздар командаларыңыздан. 10%-да 10%-дық структурадан таза 10%-ыңызды аласыз, 15%-дан 15%, 21%-дан міне 21%, 27-ден 27, яғни ол не деген сөз? Мына жерде әрбір шақырған адамыңыздан, мысалға 33%-да сіз бір адам шақырдыңыз ба, одан толық аласыз, 33% аласыз. 27-де бір адам шақырдыңыз ба, өзіңіз, одан 27% аласыздар. 21-де 21% аласыздар. Ал енді сіз 15%-дасыз. Астыңыздағы адам уже 10%-да. 15-тен 10 алсаңыз қанша? 15-тен 10 алсаңыз 5. Яғни сіз аралық промежуток жаңағы разницаны аласыз 5%-ды. 21%-да астыңыздағы адам 15%-да болса, оның командалық товар оборотынан сіз 6% аласыз. Ал егер 21%-да 10% партнеріңіз болса, оның товар айналымынан сіз 11% аласыз. Яғни 21 ал 11. Осылайша міне, әрбір разница осылай-осылай кете береді. 33-тен мысалға 27-тен алсаңыз, 33-тен 27-ден алсаңыз уже 6% аласыз. 21-де тұрған адамнан 12% аласыз. 15-те 18% аласыз деген сөз. 10%-дық партнеріңіз болса, сіз лидер болсаңыз, оның товар айналымынан сіз целый 23% товар айналым аласыздар. Енді ең мықты керемет адамды қалай да көңілін бөлдіретін мынандай бір тамаша жері, 33%-дық лидер болу үшін, яғни біздегі директор болу үшін басқа компанияларда барлығында бір ғана ай уақыт берсе сіздерге, яғни 50 адамды сіз бір айда тіркеуіңіз керек болса, бұл жерде сізге 2 ай уақыт береді. Яғни октябрьде тіркеліп 20 адам тіркесеңіз, ноябрьде сізге айтады, міне 20 адамға 30 адам қоса салсаң болды, 50 адамды санаймын, яғни сен 33%-дық лидер боласың дейді. Тамаша, иә? Егер мынандай жағдай болса, октябрьде 20 адам, ноябрьде 25 адам, 45 адам болды, 5 адам жетпей тұр. Онда декабрь болған кезде сізге компания айтады, октябрьді декабрь айында өшіремін дейді, болды, мынаны удалять етеді. Ноябрьдегі 25 адамыңыз сіздің сақталады. Ноябрьдегі 25 адамға декабрьде 25 адам қоссаңыз, сізде общий 50 адам шығады. Қараңыздаршы, қандай тамаша. Статус өшпейді. Бір жеткен статусыңыз күймейді, 33%-дың өзіне жеткенге дейін компания сіздің 2 ай қатарынан балыңызды да өшірмейді. Тек 3-ші ай шыққанда алдыңғы ай өшіп отырады. Сонда бұл не деген сөз? Жайлап тіпті кез келген, бұл жерде опыты жоқ адамның өзі жайлап адам тіркей берсе, ол адам міндетті түрде күндердің бір күнде лидер болады деген сөз. Ал жалпы лидер болғысы келетін адамдар, олар міндетті түрде 2 айдың ішінде алдына мақсат қою керек, 33%-ға жетем деп. 33%-ды Ерсак компаниясында 4-ақ күннің ішінде жауып жатқан адамдар бар. 15 күнде жауып жатқан адамдар, бір ақ айда жауып жатқан адамдар бар. Барлығы сіздің мақсатыңызға байланысты. Сондықтан 33%-да да мына жерлерде мысалға жаңа да айттым, әрбір пайызда ешқандай неңіз статусыңыз өшпейді. Мұнда да бір рет лидерге шығасыз, болды, сіздің статусыңыз ешқашан өшпейді. Директорлық статуста тіпті ешқандай да атырып жасамайсыз. Жаңағы 33% лидерлердің арасында лидерден тек қана 3 ай сайын 60 балға атырып жасау керек болса, ол енді почти что атырып емес десем де болады, иә.
Ал енді директорлар, өзіңіз директор болдыңыз, артыңызда бірнеше директор шықса, онда мүлдем атырып болмайды. Керісінше, адамның өскені сайын бұл жерде барлық жеңілдіктер жасалады екен. Барлықтарыңызға іске сәт!